Тарих және таным бағдарламасының бүгінгі санында біз 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басындағы Петропавлдағы көпестік өмір жайлы сөз етеміз. Татар, башқұрт, орыс көпестері Петропавлға не әкелді? Бұл кезде сауда саттық дамыды. Мешіттер пайда болды. Экономика дамыды. Міне мынау сияқты түрлі тарихи ескерткіштер қаланың әр жерінде бой көтере бастады. Біз міне қазір облыстық тарихи өлкетану мұражайына келдік. Бұл мұражайда 19-шы ғасырдың аяғымен 20-шы ғасырдың басындағы көпестік өмірден сыр шертетін көптеген заттарды көруге болады. Мына жерге келіп, бір көпестердің өміріне еніп кеткендей әсер алып тұрмын. Мынау қабырғада ерекше көне сағат тұр екен. Осының тарихына тоқталып кетсеңіз. Сағат 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басына тән болып келеді. Сағаттың негіз жасап шығарған Йоган Генрих Мозер деп аталатын швейцариялық сағатшы болып, сағатшы. Ол өзінің бала кезінен білім алумен оны тәжірибеде жүзеге асыруға өте құштар болды. Жаңағы өзінің білімін сағаттық шеберліктің астанасы деп қабылданған Швейцариядағы Лелокль деп аталатын қалада жалғастырады, яғни сағат бойынша білім алған екен. Ал 1827 жылы осы ол кісі біздің Ресей империясында Санкт-Петербург қаласына келеді де, осы жерде жаңағы өзінің сағат жасау дүкендерін ашады. Ресей империясының бірнеше ірі қалаларында, атап айтқанда Мәскеу, Киев сияқты қалаларда және Санкт-Петербургте өзінің филиалдарын ашып, осы арқылы Орталық Азияға енген болатын, яғни Орталық Азияның нарығына шыққан болатын осы сағат арқылы. Бұл сағат сіздерге қалай түсті? Бір көпестердің отбасында болған ғой, е, бұл? Бұл сағат 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басында біздің Петропавл қаласына келген. Өзі осы сағаттың жасалу барысында оның әртүрлі нұсқалары ойлап шығарылған, яғни көздің көру қабілетін нашар адамдарға, әскери адамдарға, матростарға, яғни теңіз саласында. Сондай-ақ бай адамдар үшін, кедей адамдарға да арнап жасалған осы сағаттың бірнеше нұсқалары өзінің кезінде жасалған болатын. Және олардың барлығы сұранысқа ие болған болатын. Қазіргі таңда сіздер бұндай сағаттың нұсқаларын әлемнің ең ірі музейлерінде, мысалы Нью-Йорк қаласында, Париж сияқты әлемнің алдыңғы қатарлы үлкен музейлерінен кезіктіре аласыздар. Ерке бұлан, мына жерде тігін мәшинесін көріп тұрым, мұның ағашы да өзі керемет сапалы ағаштан жасалғаны көрініп тұр. Бұның тарихы қандай? Америка бұл тігін машинасының отаны болып есептеледі. Дәл осы жерде Исаак Зингер деп аталатын тұлға дүниеге келген. Ол кісі жаңағы бұл тігін машинасын ойлап тапқан жоқ ол кісі. Бірақ та осы тігін машинасының эволюциясында, яғни осыны дәл біз көріп тұрған нұсқаның авторы Исаак Зингер. Ол кісі жаңағы ебедейсіз тігін машинасын жаңағы кез келген шаруаға немесе осы тігін саласымен айналасамын деушілерге осындай ықшам ыңғайлы етіп құрастырып шыққан болатын. Исаак Зингер осы өнер туындысы үшін әлемді дүр сілкіндірді және ол миллионер атағын алды. 1851 жылы Исаак Зингер осы нұсқасын, яғни тігін машинасын осы нұсқасын патенттеп, яғни өзінің атына алған болатын. Ал Петропавл қаласына келу тарихына келетін болсақ,
20-шы ғасырдың бас кезінде біздің қоғамдық банктің қарама қарсы дүкенде Черемисов деп атаатын тұлғаның бір қабатты дүкен сауда үйінде осындай нұсқадағы тігін машиналары саудаға түскен болатын. Біздің музейге осы дәл осындай тігін машинасы ГРАС деп аталатын тұлғадан сатып алынып, музей экспонациясына қойылған болатын. Міне мынау жерде керемет фарфор ыдыстарын көріп тұрмыз. Бұл да енді сол көпестік өмірдің бір сыры десек артық айтпаймыз. Музейлеріңізге бұның түсу тарихы қандай? Осы фарфор ыдысының шығу тарихына тоқталып кетсеңіз. Фарфор ыдысының шығу тарихы бұл Кузнецов деп атаатын осы кісі, яғни осындай фарфор ыдыстарын ойлап тапқан болатын. Ол өзінің әкесі мен атасынан қалған істі жаңағындай өте жақсы шеберлікпен жалғастырып, дәл осындай нұсқадағы, яғни шаруашылыққа қолайлы аяқтардың түрлерін ойлап тапқан болатын. Жалпы Ресей империясының аумағы бойынша осындай фарфор ыдыстарын шығаратын 18 кәсіпорын жұмыс істеген екен. Жалпы соның ішінде 8-ге жуық өндіріс орындары сол Рига, Ростов сияқты Ресей империясының қалаларында өндіріс орындары жұмыс істеген болатын. Осындай фарфор ыдыстары жасап шығарылған. Саудагер көпестер қолданған, тұрмыста қолданған жиһаздарының ішінен осындай дәл осындай әдемі фарфор ыдыстары да музей қорына тапсырылған болатын. Еркебұлан, мына жерден керемет музыкалық қобдишаны көріп тұрмын. Өте көне көрінеді, сапасы да керемет екені көрініп тұр. Қанша жылдар өтсе де өзінің бояуын, реңін жоғалтпаған екен. Енді осының тарихына тоқталып кетсеңіз. Дұрыс айтасыз, бұл жаңағы музыкалық жәшік өте жаңа тарихы бойынша көп уақытталған болатын. Жалпы 20-шы ғасырдың басында Германияда құрастырылып шығарылған болатын. Музыкалық жәшіктің авторы Юлий Цемеран деп аталатын неміс жаңағы музыкант шебері ойластырып шығарылған болатын. Бірінші Цемеран жаңағы музыка саласына келмей тұрып, яғни банк саласында білім алған болатын. Оның осы банк саласында, яғни қаржы ісі бойынша білім алуы жаңағы музыка саласында жаңағы дүкен ашу кезіндегі қаржылық білімін осы дүкендерді ашу кезінде өте жақсы пайдаланған болатын. Бұл керемет сандықшаны сіздерге кім тапсырды? Бұл музыкалық жәшікті біздің музейіміздің қорына 1976 жылы Мавлютов тапсырған болатын. Табақшалары бар ма? Екі музыкалық ән қойылған, осы сол музыкалық әндерді тыңдауларыңызда болады. Мына жерде пианиноны көріп тұрмын, 19-шы ғасырдың аяғы деген жазуы бар екен. Соншалықты көне пианино ма? Бұл музыкалық аспап 19-шы ғасырдың соңына жатқызылып бізде. Яғни бұндай көріп тұрғанымызда өте көне. Жалпы бұндай музыкалық аспапты, яғни пианиноны өзінің уақытында тек қана өте ауқатты адамдар ғана өзінің пианиноларды тек қана бай, ауқатты жаңағы біз айтқан көпестер, сол кісілер ғана өзінің тұрмысында қолдануға, яғни өздеріне қабілетті болған, мүмкіндігі болған. Балаларын үйреткен не осы? Дұрыс айтасыз, жаңа музыкалық осындай аспаптарда құралдармен тек қана бай адамдардың, белгілі тұлғалардың, көпестердің ғана балалары музыкалық білім алуға өзіне мүмкіндіктері болған екен. Бұл пианиноны біздің музейімізге Петропавл қаласының тұрғыны Марахин 1977 жылы музей қорына тапсырған болатын. Thank you.
тарих және таным бағдарламасында біз осы Петропавлға жалпы Қазақстанға орыс татар көпестерінің келуі, олардың келуі қалай әсер етті, жаңа қазақтардың тұрмысына, жергілікті халықтың өміріне деген тақырыпты зерттеп, өзіңізбен кездесуді ұйғардық. Петропавлға осы татар, башқұрт, орыс көпестері қалай келді? Деректерге қарайтын болсақ, Сібір зерттеушісі Иван Славцов өз жазбаларында сол кездегі осы Петропавл қаласының келбетін Европаның, яғни жаңағы абаттандырылған қалалармен салыстырған болатынды. Егер де Европаның абаттандырылған қалалармен салыстыратын болса Петропавл қаласын, оған кім сол кезеңде, яғни осы сондай гүлденуіне, сондай қала, яғни жаңағы тұрғын үйлердің салынуына кім, яғни өзінің үлесін қосты? Әрине, Петропавл қаласы сауда орталығы болды. Сауда орталығын құрған сол кезеңде негізгі, яғни тірегі, яғни сол кезеңдегі бұл орыс татар көпестері болатынды. Осы, яғни біздің қаламыз, Петропавл қаламыз, яғни негізгі сол сауда орталығының негізі, сауданың орталығы деп атауымызға болады. Өйткені осы жерге бүкіл, яғни осы Қазақстан, нау Қытай, Орта Азия елдерінің, яғни нелері, көпестері келіп, яғни сауда, яғни жүргізген болатынды. Бұл дегеніміз сол кезеңдегі қаланың дамуына, әлеуметтік жағдайдың жақсаруына, экономиканың дамуына, сауданың жаңағы жалпы бірнеше, яғни жаңағы айырбас сауда, тұрақты сауда дейміз, е? Мінекі сондай жәрменкелік саудалардың дамуына мүмкіндік берді. Жалпы, яғни бұл, яғни жалпы қазақ даласының өзі негізі шаруашылығы, мал шаруашылығы болғандықтан шаруашылықтың, яғни жаңағы дамуына да өз ықпалын тигізді, өз әсерін тигізді. Бұл дегеніңіз, яғни тек қана экономиканы ғана емес, яғни жалпы біздің мәдениетіміздің дамуына, әлеуметтік жағдайымыздың дамуына үлкен өзінің ықпалын жасаған болатын. Сол кезеңдегі салынған, яғни үйлердің келбеті, жаңа айтып отырмыз ғой, осы сол кезеңде орыс зерттеушісі, Сібір зерттеушісінің, яғни сөзімен айтатын болсақ, біздің Петропавл қаласының, яғни жаңағы тұрғын үйлерінің өзі Европаның, яғни Европада салған, яғни үйлердің, архитектураның, сәулет өнерінің, яғни көрінісімен, яғни сәйкес келетіндігін теңестіріп тұрып, салыстырмалы түрде сипаттама беріп отырды. Міне сол сипаттамасына қарай отырып, біз, яғни Петропавл қаласының қандай қала болып, яғни сол кезеңнің өзінде, яғни дамығандығын көреміз. Ол кезеңде қаланың өзінің көрінісін қарайтын болсақ, өте дамыған, қай жағынан болмасын, тас жол болсын, темір жол болсын, барлығы сол кезеңде, яғни жан-жақты, яғни дамыған деп стратегиялық маңыз бар қала, яғни сол кезеңде аталса, бүгінгі күнде де солтүстік Қазақстанның Ресейге апаратын магистрал жолы деп атауымызға болады. Статистикалық мәліметтерге қарайтын сүйенетін болсақ, біздің қалада 10 жылдың ішінде фабриканың саны 10-ға жеткен екен. Қай жылдары? 19-шы ғасырдың ортасында тері, желім, басқа да қажетті заттар шығаратын осындай фабрикалар. Міне бүгінгі күнге дейін жаңағы еттің консервіленген заводы бар. Міне сол кезеңде яғни дүниеге келген болатын, тері илейтін, сонан кейін мынау ішек жуатын, май шайқайтын. Енді толып жатыр осындай. Революциядан кейінде бұл зауыттар өзінің жұмысын жалғастырды. Өздерінің жұмысын 19-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап кең етек алатын болса, яғни ал 20-шы ғасырдың басында әрине кеңес үкіметі орнағаннан кейін де өз, яғни дамуын, яғни жоғалтқан жоқ.